Ақтау халықаралық әуежайында ұшақтың өртенуіне байланысты қылмыстық іс қозғалды. Оқыс оқиғаның неден болғаны анықталып жатыр. Ақтау Минеральные воды бағытында сағат 20:00-де жолға шығу тиіс ұшақ жолаушылары сәлге шығып барып басқа әуе кемесімен ұшып кетті. Бір белгілісі, Скат әуе компаниясына тиесілі техника 1990 жылы шығарылған. Әу баста Америка әуе компаниясы қолданған бұл ұшақты Скат 2009 жылы сатып алған көрінеді. Қазір өртті ауыздықтауға әуежай ұжымының қалай әрекет еткені анықталу үстінде. Прокуратура тарапынан осы дерек бойынша қылмыстық тергеу амалдары басталды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 292 бабы 1 бөлігімен алдын ала тергеу басталды. Қазіргі таңда осы дерек бойынша арнайы комиссия құрылды. Нақты себебін анықтауда.